Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс тақырыбы C# программалау тілінің графиктік мүмкіндіктері, функция графигін тұрғызу. Қарастыратын сұрақтарымыз. Негізгі операторлар қызметі, функция графигін тұрғызу алгоритмі және бекіту мысалдары. Кез келген программалау тілі сияқты да Visual Studio ортасында C# тілінде біз кез келген графиктік объектінің суретін, бейнесін сала аламыз және соған сәйкес түстерін өзгертіп, тұйықтарды бояп, әртүрлі объектілерді саламыз. Бұл объектілерді біз салу үшін C# тілінің өзінің графиктік мүмкіндіктері бар. Ең алдымен бізге салынатын фонтын анықтауға set background функциясы қолданылады. Салынатын суретін анықтау және берілген жолда x-y координатынан бастап шығарады. Егер де біз тақырыпқа сурет салатқан суретімізге тақырып шығаратын болсақ, онда мына drawstring әдісі арқылы қолданамыз. Келесі мүмкіндіктері. Егер түзу сызатын болсақ, біз нүктенің бастапқа және соңғы координаттыларын береміз. Сол бойынша түзу сызылады. Draw line. Тік төртбұрыш контурын сызатын болсақ, онда draw rectangle қолданамыз. Мұнда сәйкес координаттыларын жоғарғы сол жақ бұрыш пен соңғы параметр тік бұрыш өлшемдерін анықтайды. Егер де біз доғаның бешеңді сызатын болу үшін, біз нондырау ауалды қолданамыз. Егер біздің сызатын доғамыз шеңді болып шығу үшін, онда ол тік төртбұрыш, яғни ені мен ұзындығы бірдей болып шығатын болса, квадрат ішінде онда біз доғамыз бізде шеңбер болып шығады. Сонымен қатар біз доға түрінде доғаның бөліктерін сызатын болсақ, онда draw arc функциясы қолданылады. Алғашқы екі параметр сол жақ бұрыш координаттарын анықтайды, ал кейінгі екі параметр тік бұрыш өлшемдерін, сонымен қатар доға бұрышын анықтайды. Соңғы параметр оң болса сағат тіліне қарсы сызылады, ал теріс болса сағат бағытымен сызылады. Сонда біз егер де қарапаймен мысалмен қаратын болса, әуелі біз графикс классын қолданамыз, бұл классты қосамыз, одан кейін сол классқа сәйкес қалам және фон анықталады. Мына жерде көріп отырғаныңыздай, біз эллипс сызып отырмыз. Draw эллипс арқылы сәйкес координаттарын көрсетіп, draw line арқылы түзу сызып отырмыз. Және біз қаламның түстерін ауыстырып отырмыз. Color параметр арқылы тік бұрыш контурын сызып отырмыз. Бұдан кейін біз қиылған доға алып отырмыз. Оны біз бояуды қолданып отырмыз. Fill by арқылы. Және біз сол графиктік объектіге мәлімдеме немесе атауын шығаратын болса, ол кезде drawstring қолданамыз. Доға сызуға арқты қолданамыз. Мына жерде жаңағы хабарлама немесе объект суретін анықтаған кезімізде біз оның сәйкес шрифт стилін және өлшемін көрсете аламыз. Ал егер енді функция графигін тұрғызу алгоритміне көшетін болса, бұл жердегі ең алғашқы бірінші орындалатын қадам
математикалық координата өзінің графиктік координата өзіне көшеміз. Яғни математикалық координата өзі бізде екі өстің қиылысуында ортасында болатын болса, мұнда координаталар басы сол жаға жоғарға нүктеде бесетеледі. Сондықтан да біз параллель x өсін, y өсін көше отырып, ең бірінші орындайтын қадамымыз математикалық координатадан сәйкес графиктік координатаға көшеміз. Оған сәйкес, яғни масштаб белгілемесі болады. Мысалы, масштаб деген сөздің мағынасы, егер графиктік объект бізде пикселден тұратын болса, біздің пикселіміз экранның кішкентай өте бір нүктесі болатын болса, синус пен косинус функцияларының қабылдайтын мәндері бір болатын болса, бұл пиксель бір нүктені белгілеген кезде, ол біздің графикіміз көрінбей қалады. Сол кезде біз оны сәйкес масштабын үлкейтіп, қандай да бір үлкен санға көбейтеміз. Одан кейін әрі қарай нүктені бейнелеуге, сызықты бейнелеуге, сол нүктелерді қосуға әрі қарай біз графиктік операторларымызды қолданамыз. Бұл, яғни, визуал ортасында қандай да бір графиктік бейнені салу үшін қолданылатын негізгі графиктік операторлар. Енді осыған сәйкес, осы графиктік операторлардың қолданысын, мысалын негіздей отырып, сізге мына топ тапсырмаларын орындау өзіндік жұмыс есебінде ұсынылады. Төрт вариантпен төрт топтың тапсырмасын осы тақырыпқа сәйкес өзіндік жұмыс болып табылады. Бұл дәріс аяқталды. Назарларыңызға